Сәлем, достар! Бүгінгі түс жоруымыз алтын туралы болмақ. Алтын – үлкен өзгерістердің белгісі. Өміріңіз жақсы жаңалықтарға толы болады. Көптен бері діттеп жүрген сүйіншіңіз алдыңыздан шығады. Жалғыз болсаңыз, жұп боласыз, сәби қаласаңыз, сәбилі боласыз, дәрежеңіз жоғарылайды, яғни өз қалауыңыздағы сүйінші болады. Алтын жоғалтып алу: артық ойдан арылыңыз, дәл осы сәтте беріп тұрған мүмкіншілікті көре біліңіз. Алтын тауып алсаңыз, күтпеген өзгеріс болады, жақсы игілікті ісіңіз іске асып, көңіліңіз толады. Бір адам сізге алтын тағып жатса, сіз жайлы көп ойлайды, ал сіз тағып жатсаңыз, сіздің оған көмегіңіз қажет. Алтынды қолыңызға тағып жатсаңыз, көңіл күйіңіздің қалпына түсіп, игілік, жақсылықтың болатындығын айтады.